Mısır'da iz-түзсіз кеткен қазақстандық студенттерді Каир қаласында құқық қорғаушылар ұстағаны белгілі болды. Бұл ақпаратты еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақов Facebook-тегі парақшасында жариялады. Қазір отандастарымыздың алтауы да Мысыр аумағында. Сенімді көздерден алынған ақпарат бойынша олардың өмірі мен денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ дейді Жайнақов. Әзірге қазақстандық студенттердің не үшін ұсталғаны белгісіз. Осыған байланысты еліміздің Египеттегі елшілігі Мысыр тарапынан ресми жауап талап етті. Таяу арада Қазақстан елшісі Мысыр сыртқы істер министрінің орынбасарымен осы мәселе бойынша кездесу өткізеді. Қосымша ақпарат Мысыр тарапымен келіссөздер нәтижесі бойынша хабарланады.